Алматы облысы Іле ауданы Қарауай ауылының маңында коронавирустан қайтыс болған науқастарды жерлейді. Ал токсикозы күшейіп, ауруханаға жатқан келіншекті де осында көмген. Бұл туралы оның күйеуі Серік Әбдірайымов айтты. Тойында айтылған жар-жардың жаңғырығы басылмай жатып қайтыс болған 21 жастағы келіншек коронавирустан көз жұмды ма? Олар науқас көз жұмған соң ғана коронавирустан көз жұмды дейді. Оған дейін тексерілгенде теріс болып шыққан нәтижесі дейді жақындары. Гүлмара Талғатқызы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Ақши ауылының тұрғыны еді. Жақындары оның коронавирустан қайтыс болғанына сенбейді. Егер рас болса, диагнозды неге көзі тірісінде айтпады деп ренжейді. Дәрігерлерден сұрағанымда, біздің басымыз екеу емес. Диагнозды жоғарыдан келген мамандар қойды дейді. Бірақ келіншегім анамның түсіне кіріп, денем тесік, бір мүшем түгел емес деп айтады дейді марқұм әйелдің жолдасы. Келіншекке үш рет тексеріс кезінде коронавирустан теріс нәтиже шықты. Тек соңғы рет тексергенде оң нәтиже шықты дейді 4-ші аурухананың бас дәрігерінің емдеуісі жөніндегі орынбасары Анарбек Маңғол. 6 сәуір мен 1 мамыр аралығында ауруханада жатқан келіншектің қорытынды диагнозында нақтыланбаған коронавирустық инфекция деп жазылған. Құжаттың тағы бір жерінде сынама 18 сәуір күні алынып, ауру расталғаны көрсетілген. Бірақ нақты ол ақпарат құжат жүзінде көрсетілмейді. Ал Гүлмаралдың өлімі түсінбей дел сал болған жақындарына кім жұбату айтады? Айта кетсек, бұған дейін жақындарының түсіне кіріп, бір мүшем жоқ деп мазалаған келіншектің оқиғасын жаз айында хабарлаған болатынбыз. Қоғам белсендісі Сәуле Алипова естіген әңгімесін желіде жазды. Оның айтуынша, коронавирустан көз жұмған жүкті келіншектің рухы тыныштап алар емес. Бұл оқиғаға Алматы облысының денсаулық сақтау басқармасы пікір білдірді. Бұл туралы Сәуле Алипова Facebook парақшасында жазды. Сәуле Алипованың айтуынша, былтырғана отау құрған жас отбасында жақында қайғылы жағдай болған. Енді ата-ана боламыз деп үміт етіп жүргенде жүкті келіншек ауырып көз жұмыпты. Дәрігерлер оның өлімі коронавирустан болды деп хабарлайды. Әйел есінен танып құлағандықтан оны дереу ауруханаға жеткізеді. Ол қалаға тіркелген екен, ауылдан қалаға жібереді. Қаладағы дәрігерлер рұқсатсыз әйелдің 5 айлық баласын алып тастайды. Баласынан айырылғанын білген соң жүкті әйел күйзеліске түскен. Ауырып қайта ауруханаға түседі. Дәрігерлер тағы да бір ота жасайды. Екінші отадан соң науқас есін жимай көз жұмады. Дәрігерлер әйелдің коронавирустан көз жұмғанын айтып, денесін темір табытпен әкетеді. Мұндай диагноз қойылған жағдайда ешкім шағым түсіре алмайтын болса керек деп жасады. Алайда марқұм әйел жақындарының түсіне кіріп, мазалайтын көрінеді. Менің денем тесік, бір мүшем жоқ деп жылайды. Бұған алаңдаған отбасы, егер коронавирустан ауырғаны рас болса, неге жақындарын тексермейді деп дал. Құрметті Сәуле Алипова, қара жамылған отбасыға қайғырып көңіл айтамыз. Сіз айтқан оқиға Алматы облысында болды. Жүкті келіншек коронавирустың ауыр формасымен ауырып көз жұмды. Оған 25 күн бойы емдеу шарасы жүргізілген. Науқас Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 35-ші қаулысы 8-ші қосымшасына сәйкес COVID-19 инфекциясынан қайтыс болған жандарды жерлеу тәртібі бойынша жерленді делінген жазбада. Сәуле Алипованың Facebook желісіндегі хабарламасы COVID, COVID, COVID. Карантин деп үйден шықпаған соң айналаңда не болып жатқанын білмейді екенсің. Кеше көрші ауылға барып келдім, естігенімнен есімді жия алар емеспін. Былтыр Ақши ауылында 2 жас бір-бірін сүйіп үйленіп, бақытты өмір сүріп бастапты. Келінінің аяғының ауырлағанына бүкіл әулет қуанады. Тек кенеттен болған бақытсыз жағдай бұл әулетті күңіретіп, шарасыз күйге түсіріпті. Аяғы ауыр келіншек есінен танып құлап қалады. Екі қабат келіншектердің құлауы жиі кездесетін жағдай. Келіншекті Еңбекші Қазан ауданы орталығындағы ауруханаға жатқызуға барады. Ондағылар келіншекті бізде тіркеуі жоқ, қалада тіркелген деп қалаға жібереді. Қаладағы дәрігерлер ешкімнің рұқсатынсыз келіншекке ота жасап, ішіндегі 5 айлық баланы алып тастайды. Есін жиған келін баласын жоғалтқанын білген соң истерикаға түседі. Оған бір аптадай уақыт ұйықтататын укол салып, тыныштандырып, ұйықтатып отырған. Сонша уақыт тамақ ішпеген организм әлсіресе керек, оған белгісіз тағы ота жасайды.
Sonunda gelinçek sol ortadan özine gelmeyi jan təsilim etedi. Dərgerler onu COVID şuqtırgan dep, tuğstarına kürsetpey temir tabıtka salıp köyüm tastaydı. Şırılda kalan tuğandarımen kayğıdan esin jınay almay, janjarı ne isterin bilmey, dal kükeşüde. COVID dep tapkan son, onu eşkanday yerge şağımdanuğa bolmaydı, yani kuqı joq eken. Қазір жігіттің үйіндегілердің барлығының түсіне келіншек баласын құшақтаған күйі қайта-қайта келіп кетіп жүр дейді. Келін, менің денем тесік, ішімдегі дүнием түгел емес, менің бір мүшем жоқ, жоқ деп ішін көрсете береді екен. Егер ол ковидті жұқтырса, қайдан жұққан? Біздерді отбасымызда ковидке неге тексермейді? Ота жасап алынған бала қайда? Оның денесін бізге неге бермейді деген сұрақты кімге қоярын түсінбей, іштерінде жұтып жүргенге ұқсайды. Бұл өсек емес. Естіген құлақта жазық жоқ. Мен қорқайын дедім. Коронавирустан емес, ауруханаға барып көрінуден.